Президенттік кезектен тыс сайлау күні жақындап келеді. Саяси додаға 3 апта қалды. Ал қазір іріктелген 6 кандидат үгіт-насихат жұмыстарымен жүр. Олардың өздері немесе қолдау штабының өкілдері өңірлерді аралап бағдарламасын таныстырып, тұрғындар сұрақтарына жауап беруде. Үміткерлер үгіт жұмыстарын атқару үшін бюджеттен әрқайсына 10 миллион теңге бөлінген еді. Кандидаттардың сайлауға дайындығы туралы келесі сюжетте. Ертеңгі ел тағдыры бүгінгі жастардың қолында. Бір толқында жастар диалог алаңында арнайы отырыс өтіп, президент сайлауындағы кейінгі толқынның рөлі туралы айтылды. Жастар қауымы реформаларды жүзеге асыру ісінің негізгі қозғаушы күші. Себебі олардың бойында жаңа ой, жаңа көзқарас, жаңа мақсат пен ұмтылыс бар деді Астана қаласы мәслихатының депутаты Салтанат Жиналаева. Ал диалог алаңының модераторы Арсланбек Мағзым 20 қарашада әр жас азамат өзінің сайлау учаскесіне келеді деп үміттенетінін алға тартты. Себебі бұл күні біз кандидатқа дауыс беріп қана қоймай, ел тағдырын шешеміз деп түйіндеді ол. Біз барлық жастарды осы келе жатқан сайлауға қатысуға шақырамыз. Өйткені әрбір жас азамат өз таңдауын жасау керек, және де Қазақстан ертең қандай болашақ деген сұраққа өз жауабын осы сайлауда қою керек. Бүгін Аманат Қазақстан кәсіподақтар достастығы бірлестігі атынан ел президенттігіне кандидат ретінде тіркелген Мейрам Қажыкен елордадағы штабта болды. Онда аймақтық штабтармен онлайн конференция өткізді. Өңірлердегі қоғамдық кеңсе мүшелері мен сенімді өкілдер сайлау алды науқанның барысы туралы баяндады. Сонымен қатар сөз барысында алдағы іс-сапарлар жайы да жоспарланды. Содан соң Мейрам Зекешұлы республикалық кәсіподақ қызметкерлерімен және кәсіпкерлерімен кездесті. Мұнда елдегі жұмыс беруші мен жұмыс алушы арасында әлеуметтік әріптестік жайы қаралды. Тиісінше осы тақырып аясында алдағы уақытта ауқымды шара ұйымдастыру қолға алынбақ. Кездесу Алматы қаласында өтеді деп жоспарланып отыр. Үлкен кен отырыс, кәсіпкерлерді шақырамыз, кәсіподақтарда болады. Сол жерде осы бүгінгі көтерілген мәселелерді нақты талқылаймыз. Еңбек адамының құқығы, мүдделері, бірақ былай қарағанда жұмыс берушінің құқықтары бар ғой. Екі жаққа да ыңғайлы келісім болу керек. Ұлылар мекені Абай облысына келіп, балалық шағымды есіме алдым. Семей маңындағы өндірістік кооперативтердің бірінде болған президенттікке кандидат Қарақат Әбден осылай деді. Төрт түліктің төлін баққан қазақ сүтін, сусын, етін азық өзін күш көлік еткен. Осыны көкейіне түйіп, үлкендердің жолын қуған кандидат қолына шелек алып, бие сауды. Үш бие бұлақ, екі бие ел асы, бір бие жоқтың қасы деген дана халқымыз. Сондықтан жас ұрпақ жылқы бағудың, оның ішінде бие саудың айрықша қажеттігін түсіну керек дейді кандидат. Саумалдан қымыз пісудің саңғырын үйретуде маңызды. Кандидат ат басын бұрған өндірісте 85 саулады. Күніне 400-500 литр қымыз дайындалады. Ұлы Абайдың жеріне келіп, балалық шағымды есіме алып, өзім ауылда өскен сиырмен биені сауып өскен қазақтың қызым ғой. Сондықтан да біз үшін осы жылқы деген, қымыз деген өте ыстық. Сонымен қатар кандидат Семейдегі қарттар үйінде болып, мекеме ұжымын кәсіби мерекелері әлеуметтік қызметкерлер күнімен құттықтады. Сайлауалды бағдарламасымен таныстырып, сауалдарға жауап берді. Мекемеде қазір 136 әлеуметтік қызметкер еңбек етеді. Алғыс арқалайтын арда мамандық иелері мұнда 155 адамға қызмет көрсетеді. Президенттікке кандидат Жигули Дарабаев Ақтөбе облысындағы үгіт-насихат жұмыстарын жалғастырып жатыр. Бүгін кандидат пен оның партияластары Хромтау ауданындағы май экстракциялау зауытына барды. Өндіріс ошағының тыныс тіршілігімен танысты. Қазір өсімдік майына деген сұраныс артуда. Осыған байланысты бұл өндіріс түрі агроөнеркәсіптік кешеннің тез дамып келе жатқан салаларының бірі. Кездесу барысында Жигули Дайрабаев осы секторды дамыту үшін қолға алынуы тиіс бастамаларға тоқталды. Жалақылары жаңа зауыт директорының айтуына қарағанда 150 мың теңгені құрап отыр. Тоқтаусыз жыл 12 ай жұмыс істеп жатыр жұмысшылар. Жұмысшыларға барлық жағдайлар жасалған. Зауыттың от қуаттылығы жылына 20 мың тонна май шығарылады, 25 мың тонна одан шығатын жұмық дейміз ғой, соларды өндіреді екен. Президенттікке кандидат Нұрлан Әуесбаев пен жақтастары елорда іргесіндегі 30 мыңдай халқы бар Қоянды ауылының тұрғындарымен кездесті. Жиында жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы туралы ақпарат беріп, сайлауалды тұғырнамасының негізгі бағыттарымен қысқаша таныстырды. Сайлаушылар тарапынан кандидатқа бірқатар сұрақ қойылып, пікір алмасу болды. Нұрлан Әуесбаев бұған дейін саяси науқан алдындағы үгіт-насихат жұмыстарымен Қарағанды, Ақтөбе және Ақмола облысына барды. Бұл шараға ірі мегаполистер мен облыстардағы жақтастарды атсалысып жатыр. Кандидаттық сайлауалды бағдарламасы бойынша 50-ден аса іс-шара өткізу жоспарланған.
Қоянды елді мекенде кездестік, осында 50-60 адам. Негізгі сұрақтар өте көп болды. Бүкіл өміріміздің бүкіл бәрін қамтыды, мүмкіндігінше бәрін тез-тез жаңағыдай жауап беруге тырыстық. Мен өте риза болғаным, Қоянды халқы өте сауатты, жан-жақты. Президенттікке кандидат Салтанат Тұрсынбекова елордадағы жануарларды қорғау орталығына барды. Періште жүрегі деп аталатын жекеменшік питомникте бүгінде 130 ит пен 20 мысық бар. Олардың дені түрлі жарақат алған төрт аяқтылар. Қазір бұл жерде панасыз қалған жануарларға еріктілер өз қаражаты есебінен көмек көрсетіп келеді. Орталықтың құрылғанына биыл 4 жыл толады. Оның жұмысымен танысқан Салтанат Тұрсынбекова жануарларға адамдар тарапынан жасалатын қатыгездік жанға батпай қоймайды деді. Кеңгезде жануарларға деген адамның жағынан, балдардың жағынан істелініп жатқан қатыгездікке бәріміз куә болып отырмыз. Бұл енді жан түршігерлік жайт. Неге десеңіз, егер адамзат осындай өзінің үйінде не болмаса сыртта жүрген жануарларға сондай қатыгездікпен қараса, онда ол адамға да деген ешқандай мейірімі болуы мүмкін емес, өйткені ол тірі жан. Кандидаттардың сайлау алды үгіт-насихат жұмыстары қарашаның 18-нен 19-ына қараған түн аяқталады. 19-шы қараша тыныштық күні, ал 20-шы қарашада халық сайлау учаскелеріне барып өз таңдауын жасайды. Амангел Сейтхан, Апта.